Assalamu alaikum, Atıva telekanalının aziz ıxlas pöntleri, aziz tamasha güyler. Mineki bir kança uaqtıdan beri osu Atıva telekanalında barlı batırgan psikolog binin sövbet kürsetuğunun növbettegi sana. Bugün studiyamızda tağı da sol özleriniz jaqsı bilgen, jaqsı tanıga psikologlar Janibek Shumamuratov, hemde Raya Kuandikovalar. Assalamu alaikum. Aleykum assalam. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Demek, hazırgı uaqtta, bizge de, sizge de sonday bir jaqsı minnettarchılıklar kelip atırdı. Osı körsetuulerdin sebebinen estip atırgan maqtauларда көп. Albette, özüңiz aytıp öttiңiz, aldın hazırgı uaqtta көп insanlar psikologiya ilimin üyrenuuge mütaj dep aytıp atırsız. Sol üşin şığar, belkim aş qarınğa birden tamaq jegenden keyin bäri tatlı olup deyiledi. Sol üçün kelin bugün de sonday tatlı tatlı ilimlerinizde ülesip bugün de bir tema şeñberinde söhbetlesek. Demek bugün kanday tema? Bugünkü temamız sonday sonday gap bar go. Hech vaqt yani hech qachon zaman jasap atırman deme. Bunu jaratuşu istedi. Hem de sağan жаман жасаудың несін көріпсең деп 10 есе саған жаман жасауды көрсетеді. Қандай жағдай болса да жақсы жасап отырман деп. Бұны естіп жаратушы жақсы жасаудың несін көріпсең деп 10 есе жақсы жасауды көрсетеді. Яғни бүгінгі темамыз шүкіршілік хақында. Шүкіршілік. Шүкірді әжайып тема. Қазір көпшілікке хаттеке менің өзіме де керек тема ғой. Demek şükürçülük elbette siz айтып отырғандай һәр мен нәрсеге шүкір етіп жасау керек. Бұл бар нәрсе ата-бабамыздан кетірген нәрсе. Ал енді бұны бүгін психологиялық жақтан қандай түсініктер бар? Мені қатты қызықтырып тұр. Енді біз не қыламыз? Шүкір. Қандай апуайы сөзді пайдаланып жүрсіз ғой шүкір. Эту жамадай шүкір ма шүкір деген де ол. Қалайсаңыз шүкір. Ал шүкір бір апуай сөзді көреміз, бірақ бұл апуай сөз емес, бұны бізде сиқырлы сөз деп атаймыз біздер өздеріміз. Себебі жаратушы айтқан, сен қанша шүкір қылсаң, мен саған сонша көп беремін деген. Яғни біз бар затымызға шүкір қылуымыз керек. А көп адам не қылады? Жоғына ұтварымызды қаратамыз. Біз жоғына ұтварымызды қаратқанымызда оны және де күшейтеміз. Соның үшін барына ұтварымызды қаратып шүкір еткенімізде біз одан да көбін аламыз. Яғни көп адамдарға айтамын сондай шүкір етесіз бе дегенімде әпуай қылып әлбетте шүкір етемін. Нелерге шүкір етесіз десем сол денім сау деп қысқа айтып қояды. Бұл шүкір деген теманың өзі үлкен тема болып есептеледі. Соны азыр Рая екеуміз бірме-бір жеткізіп беруге әрекет қыламыз. Мысалы, ең бірінші нәубетте біз денсаулығымызға шүкір етуіміз керек, яғни бар екенімізге. Мысалы, міне азыр мен сөйлеп отырмын. Бұның өзіне де шүкір етуіміз керек. Себебі қанша нелер бар. Мысалы, көріп тұрмыз міне. Бұған да шүкір етуіміз керек. Шүкір етуіміз үшін әлбетте бір жеріміз ауыруы шарт емес. Біз барында шүкір етуіміз керек. Атраптағы адамдардың сөзін естіп отырмыз. Бұған да шүкір етуіміз керек. Біз үшін қызмет қылып жатқан қолларымыз үшін де шүкір етуіміз керек. Біз үшін қызмет қылып жатқан аяқтарымыз. Біз қалеген жерімізге, қалеген уақытымызда барып келеміз. Әлбетте аяғымыздың жәрдемінде. Бірақ сол аяқтарымыздың сау болғаны үшін қашан шүкіршілік еткенбіз. Міне, бұл айтатын болсақ, үлкен тема ғой есептен. Әлбетте, тек қана ағзаларға емес, бізге беріліп отырған импланттарға да шүкіршілік етсек болады. Жеп отқан тағамдарымыз шүкіршілік ететін негізінде зат көп. Сол сіз айтқан бір екі қатты бір қатар сөздің өзі менің өміріме сонда үлкен өзгеріс кіргізген. Біздер барымызға емес, көбімізде жоғымызға әтібар қаратамыз деген нәрсе. Мен сол сөзді есіткеннен басылап өзіме қабылдап, яғни ұғып, сон қазіргі уақытта өзімнің бар нәрселеріме әтібар беріп келіп отырмын. Қарасам, негізінде бір талай затымыз бар екен біздер. Тек қана өзіміз аңғармай жүргеніміз бе, я бірде өзіміз тек қолда бардың қадірі жоқ деген нәрседе сондай қылып жүре берген екенбіз.
Demek hazırgı vaqtta aytıp atırsız şükür degen arasında da men aytsam ol narsa aytıp yürsət şükürçülük şükürçülük den sağlığına şükürçülük deyip. Енді бірақ мен сіздерді қазір басқаша зат күтіп отырмын, яғни сол нәрсені тікелей адамның рухына кіргізе алатындай негізінде психологияда сондай ілімдер бар шығар. Бар аға. Райхан. Шүкраналық келтіру бұл біздердің бір сиқырлы сөзіміз. Шүкраналық сөзінің ахметлері күшлі психологияда да анықланған. Бұл шүкраналық келтіріп отырған һәр бір инсаннан энергия, нұр таратып тұрады. Her bir insan yine jasap atırgan vaqtımızda Janbek aytqanday şükürçülük etip jasap atırpan go dep hämme oylaydı şükür etip atırpan şükür aytıwır tilimizde bar go deydi tilimizde aytıp atırpız go mineki tilde aytılgan şükürçülük menen dilden aytılgan şükürçülüktin farkı bar eken da şın kewilden yağni ol şın kewilden şıqıw kerek misalı özündegi bar zatlardı körmeydi da misalı bir jeri awırsa анық сол көрінеді шүкіршілік білдірмегеннің белгісі. Яғни біздер шүкіршілікті шын кеуілден өзіміздің денемізге шүкіраналық келтірсек, көздеріміз осындай жарық дүнияны көріп тұрғаны үшін шүкіраналық келтірсек, осындай тыныш отанды жасап отырғанымызды шүкіраналық келтіріп айтсақ, біздерге көбеюі беріледі. Мысалы, біздерде қазір елімізде қанша инсандар бар. Бәрі 3 мәртеде мысалы үшін таңда жатардан алдын еліміздің тыныштығы хақында шүкіраналық келтіріп отырмыз, бірақ шүнкеуілден және де шүкіраналық келтірсе, елімізде және де раважлана болады. Шүкіраналық келтірген уақытта біздерге көбеюі беріледі. Яғни, шүнкеуілден шүкіраналық етпей, я кемсілерімізді қыдыра берсек, біздерде жағдай кемеуі басланады да, көбеюі болу үшін біздер шүнкеуілден өзіміздегі бар затларға шүкіраналық келтіріп білуіміз керек. Денсаулық, отанымыздың тыныштығы, ата-анамыздың барлығы, бәріне мінекей шүнкеуілден бар затымызға шүкіраналық келтіріп білуіміз керек. Бұның да парқы үлкен. Әлбетте, ол шүкіршілік ету керек деп, мысалы анамның айтатын гәбі бар, қай жерің ауырса сол жерің жаның деп, қай бір жерің ауырмаса соның қадірін қатты білесің. Негізінде сол тілеу берген атамыз Жұмамұратов сондай қос қатарларын жазып қалдырып кеткен. Көздің нұры жерім менен аспаным, елде жүрсем асқар таудан асқаным, қастерлікте бақыт болып көрінді қара жерді қайра-қайра басқаным деп. Арасында да егер біз төсек тартып жатып қалатын болсақ, тікейіп жүргенде бір үлкен бақыт көреміз негізінде. Бірақ енді бұл нәрселерді айтқанменен де меңгермей тұрған адамдар бар. Яғни бұл пікірлеу күші дегенге бір жағынан тура келеді екен де, себебі жаңағыдай налынса сол зат біздерді көбейе береді ғой екен, я бірде бір шүкір етсек сол нәрсе біздердің өмірімізде бола береді ғой екен де. Қазір бәрі психология бәрі бір жағынан бір бірімен байланысты, тартылуымыз ма, хәммесі. Қазіргі уақытта менің дөңгелегімдегі жүрген көпшілік инсандардың һәм көпшілік инсандар өзін ұқсаған бір грипке жолыққан, әзір білмеймін негедір. Соларға да айтып өтейін, бәріңіз шүкір етің, шүкіршілік етің, әлбетте тезірек жазылып кетеміз Құда қаласа. Енді шүкіршілік ету үшін жаңа айтып отқанымызды ауызбен шүкіршілік ет деп айтып қою аңсат, ол яғни құлағында қалып қоюы мүмкін. Яғни жаңағыдай сіз алдын бір шынығып айттыңыз ғой, негатив тәріптен позитив тәріпке өту үшін сондай бір нелерді жазу керек деп. Ол затлар мысалы қазір адамның қалбінен шүкіршілік ету үшін жаңағы шынығулар істесе бола ма негізінде? Яғни өзінде бар затларды жазып шықса, жоқ затларды жазып шықса. Сол орында мен де және бір нені айтып кетейін. Кешегідегі бір 96 бетлікке программа жазу машығын бердім ғой. Соған да көплеген инсандардың өмірінде өзгергенлігін, сол азанда өзінің намазын оқып, көп үлкен апаларымыз содан кейін жазып отырғанларын айтып, мінеттарлық білдіріп, сол машықлар пайда беріп отырғанын айтып отырды да, шүнкеуілден рахметлерін айтып отырды. Және де бұл орында шүкіраналықты да қосып жазуды мәслихат берген болар едім. Әр күні ерте таңнан тұрып, өзінің бар затларына шүкіраналық жазып, әмде сол күні нелерді алды, кеш болған уақытта жатардан алдын шүкіраналық міндеттаршылық. Біздерге мінекей бүгін 24 сағат
вақт берілді. Соның ішінде нелер? Бақытым болды ма, бақытлы күнім болды ма, не болмаса балаларымда қуаныш болды ма, өзімде қуаныш болды ма, солардың бәрін неге менің өмірімде мынандай қуаныш болғаны үшін міннеттарыма шүкраналық келтіремен деп жазса болады. Және де шүкраналыққа міннеттаршылықты қосып жазған уақытта іштен соны разышылық деген жазады, яғни разы болып сол затқа. Менің өмірімде сондай зат болғаны үшін кеуілден міннеттармын деген уақытта ол және де сол инсанға энергия береді. Және де ол күшеуі болады, және де раважланы болады. Демек, шүкіршілік етілген уақытта сонда инсанлардан бір нұр таралып тұрады деген нәрсе бар, иә? Демек, инсан тек қана ол уақытта өзін өзгертіп қоймай, әлбетте дөгерегіндегілерге де тәсір өткізеді. Бір күні сондай бір үлкен, бәлкім алым инсан болар, соның алдына біреу барған екен мені шаңырағымды бағуға. Менде қазір қиыншылық болып отыр, яғни шаңырағым баға алмай отырмын, маған пәлен сом ақша бер деген екен. Яхшы деген, мен сенің шаңырағыңның бағатуын, өмірінің ақырына дейін бағалатуын ақшаны беремін, бірақ сен маған бір қолыңды сатасаң дегенде. Сөйт, ол яқ деген, ұлас солай-солай организмін айтып кете бергенде, мұрның сәт, көзің сәт, құлағың сәт, аяғың сәт, сондай-сондай деп. Сол уақытта ол инсан жаңағыдай шешімге келген екенде, негізінде онда көп байлық бар екенін. Әлбетте, өзі сондай даналық қап бар, 12 мүшең бүтін болса, қара басың қанменен барабар деген. Ең біздің қымбат неміз ғой бұл енді, денсаулығымыз. Және де қымбат неміз бар, көп адам болған онша айта бермейді, уақыт. Біздің уақытымыз ең қымбат, денсаулығымыз әлбетте. Және де уақыт деген. Мысалы мен уақытты біз қанша ақша болса да сатып ала алмаймыз. Мысалы, кешегі күнді біз қанша ақша болса да сатып ала алмаймыз. Уақыт та бұл қымбат тұрады. Денсаулық һәм уақыт. Бірақ көп адам сол қымбат уақытын бекар жоспарға өткізіп отыр. Қазір уақыт мәселесі деген, бекаршылық мәселесі деген жүде дұрыс қозғалды. Мен ол бойынша қатты көп сұрауларым бар. Мысалы, қазіргі уақытта жасларымыз ғой, жасларымыз бұлай тұрсын, жас үлкендеріміздің де арасында ең жайып кеткен сондай букмекерлік ойын, сондай нәрсе бар дейді, один эксперт деген нәрсе, сіздердің де құлағыңызға шалынған шығар. Оны көп инсандар жаман екенін біледі, ол нәрседен ол инсанның өзіне қатты зиян екенін біледі, бірақ бір инсандардың айтуы бойынша ойнап қоя беремін дейді. Ойнап қоя беремін дейді. Бұл сондай рухи бір үйреніп қалған нәрседен қалай шығып кетуге болады? Яғни, қазір бәрі болған уақытта бекаршылыққа кеттік қой. Дұрыс. Ол қалай шығып кетсе болады? Яғни, ойнап қоя беремін дейді. Білет жаман екенін білет, ойнап қоя беремін дейді. Меніңше енді ол сыртынан бір зат деп айта алмаймыз ғой. Меніңше уақыт көп болса керек деп ойлаймын мен. Артықша уақыт бар шығар деп ойлаймын. Артықша уақыт. Менің пікірім енді бұл. Себебі сондай шығар деп ойлаймын. Уақыт, артықша уақыт бар, бірақ уақыт жоқ уақытта да уақыт табады да олар. Жұмыстың уақытында отырып болсын, оқудың уақытында отырып болсын. Менің өзім оның құмарына кіріп кеткен біраз инсандарды білемін, себебі қай уақытта не қылып, не қылып, не қылып, не қылып деп телефонына қарап, анау өйтіп кетті, анау бүйтіп кетті деп. Яғни, еле кепілдік жоқ ақшаға сен сондай іс көріп отқанларыңды білеміз. Одан қалса, қазіргі уақытта телефон деген нәрсе уақытты ұлы ма? Қазір ол телефонның ішіндегі зат ғой, один эксперт деген букмекерлік нәрсе. Ал телефон деген нәрсенің өзі бар. Біз жаңа осы көрсету түсірместен алдын Жәнібек ағаменен сол телефон мәселесінде сөйлесіп едік. Келің, бұл жаққа да ол нәрсені айтып өтем. Себебі телефон деген нәрсе сіз айтып отырған қымбатлы біздердің уақытымыздың басым көпшілігін ұрлап қойып отыр. Мысалы, 24 сағат. Әмімізге 24 сағат берілгенде, бай инсанға да 24 сағат уақыт берілген, бай емес инсанға да 24 сағат уақыт берілген. Бірақ қайтып жұмсау өзімізге байланысты да ол. Мысалы, мен көп уақытым болса, расы кітап оқуға әрекет қыламын. Һәм де өзіме дем беремін. Расы өзім мысалы адамның көп оқып жіберіп, я болмаса көп қимылдаған уақытында тіпті не болады, бәрібір адамның сол уақытта өзіме демалуға рұқсат беремін. Әмме затты жинастырып тастаймын, демаламын. Өзім үшін демалыс беремін. Аптесіне бір мәрте демалыс. Яғни, өзімді өзім рағбатландырамын дейді ғой.
Өзімізді өзіміз. Ал мысалы өзімізге, мысалы денеміз біз үшін мысалы бір аптада 7 күн болса, денеміз біз үшін қанша қызмет қылады бір апта дәвамында? Мысалы біз онша итбарға алмауымыз мүмкін, бірақ миымыз супер компьютердан да күшті істейді. Мысалы біз супер компьютерге бір бұйрық берсек, бір суретті соқ десек, ол қаншадыр уақытта соқ беруі мүмкін деп, дұрыс па? Бірақ biz so suretin adını aytqanımızda miyimizde qaçınma soq bolğanımız. Yağni kompüterdən neçə esse küçlü miyimiz var. Qollarımız, ayaqlarımız bir vaqtın içində biz həm oylay alamız, həm söyləy alamız, həm istə alamız, həm hərəkət qıla alamız. Biz küçlümüz. Bizdə hər türlü köp nələr verilgən, biraq biz bunu faydalanıb atırmız, həm özümüzdə keyin so biz üçün xidmət qılğan qol, ayaqlarımız, miyimiz, məsəl asqazanımız, ürəyimiz секундына неше мәрте, мысалы 1 минутта неше мәрте ұрып, біз үшін қанша әрекет қылатыпты ғой. 6 күн біз үшін қызмет қылды ма, біз 7-ші күн өзімізді жаңағыдай не қылуымыз керек. Өзімізге уақыт ажыратып, өзімізге жақсы-жақсы мындай мазалы заттарды әперіп, бұлма өзімізді рағбатландыруымыз керек. Саяхатларға шығып, демалыстар беріп, біз үшін қызмет қылады. Сіз мысалы ойлап көріңіз, өзіңіз бір ай қызмет істедіңіз, бірақ сізге айлық бермесе. А денемізді тапсында. Біздерде керісінше екшембі күні біздерде әмме жұмыс соған тұрлы қояды ғой, үйдің жұмыстарын. Жағдай қылып, қала ұлыма қалған 6 күнде қол тимейді үйдің жұмысын істеуге, ал әммесі сол қала күні, яғни екшембіге әммесін тұрлып қояды. Демек, бұл нәрсе негізінде дұрыс нәрсе. Біздерді халқымыз көбінесе жаңадай сейілету, саяхатқа шығу деген нәрсені онша мақұл көре бермейді. Бірақ енді шүкір, қазір әсте-әсте раважланып жатырды, шетелдерге, санаторияларға барып, сондай саяхат етуде. Енді бос уақыты көп мысалар бар. Мысалы, қазір сізбенен біз тұрақлы түрде жұмыстамыз. Яғни шұғылданатын нәрсеміз бар, тұрақлы түрде шұғылданады азаннан кешке дейін. Ал бірақ ондай жұмысы жоқ, ал үйінде қарап қалып отқан инсанларға мысалы уақытын қалай үнемлеуді, яғни үнемлі пайдалануды мәслихат еткен болар едіңіз? Қайсы кәсіпке, я болмаса қайсы жөнеліске қызықса, соған барып шәкіртке түскен мақұл. Уақытын бір зат үйренуге не қылса, ажыратса, ертең мысалы бір жыл, екі жылда ол ұстауы ас болып шығады өзінің ісіне. Қайсы тарауға қызықса, соған шәкіртке түсу керек. Ол келешек ол. Мысалы, көп адам менен пайдалана жақ, мен оған бейпіл істеймен ба деген түсініктер болады да, бірақ бұл менен ешкім ұтылып атқан жоқ, сол инсанның өзі ұтылып отыр. Яғни уақытын құр өткізіп отыр. Бейпіл болса да барып тұрып, кітте көмек беріп біреуге, соның өнерлерін үйренген мақұл. Себебі ертең келешекте үйренеді. Мысалы, менің өзімде көп кішкентай кезімнен бастап көп адамдардың несінде сондай қасында көмекші болып істегенмен нәтижеде көп нәрселерді үйрендім. Көп нәрселер. Енді Рая ханым, сізге сұрау, өзіңіз аялар һәм балалар психологысыз. Қазіргі уақытта біздерде келіндердің қызметі жүді үлкен. Оқу болса оқу болады, жұмыс болса жұмысы болады. Яғни үйден тысқарда өзінің тұрақты шұғылданатын сондай жұмысы болады. Ал соның менен бірге үй жұмыстарында істеуге мәжбүр. Негізінде психологиялық тәріптен қалай оны айта аласыз? Сол әмесін келін негізі істеу керек пе, шарт пе? Мысалы, жұмысы болып тұрып, және үйге келіп, кеш жатып, ерте тұрып. Дұрыс, енді бұл келілік уазипасында әме енді келінмен деп сол үйге барады да бірінші. Мен сол үйдің келінімен деген уақытта ол үйдің ағзалары да бұл келін деп қарайды. Бұл үйге мен қыз болып, яғни бұл ата-анам деп барған уақытында ол да оны біреудің қызы ғой, оны мен қызымдай етіп қабыл қыламын дейді да. Сол уақытта барлық жұмысты ол өзіне амаған болады да. Ол жерде де мысалы үшін сол үйде де болады ғой, және бекешілер болады, және де адамлар болады. Соларда оған көмектеседі да. Сол үйдің қызы маған, олар менің ата-анам деп қабыл қылған уақытында оларды да қабыл қылу болады да. Бұл жерде көпшілік нелер келіннен деп өздерін шетке алады, оларда оны келін сипатында қабыл қылмайды да, жаңағыдай жұмыстың бәрі соныкі дегендей қылып қояды да. Бұл жерде келілерге жаңағыдай мәслихат берген болар едім, сол үйдің қызы маған, яғни бұл да ата анам деп қабыл қылса,
бул жерде жана жумас не деген затлар негизинде соган кеп не кылат да. Мен сыйлыгым керек келин мен деген зат сынып калган болот да мыйына. Содан кеп чыгат көбүнө көп. Энди шаршау, не кылуу болгондо да, мисалы жумуста болсун, үйдө болсун, баары бир де бул ата-ана да карайт го, баары бир жумуста не болсо да, азыр мен өзүмдүн гана ата-энем бар. Жумуста отуруп, не деп отурсам, мен мисалы үчүн жумусумдун баарын билип, кечке аукатларга карасып, пысырып, не кылып, мени күтүп отуратын нелери бар. Мен себеби буларды өзүмдүн ата-анам деп кабыл кылганмын да, келиним мен деп не кылмаганмын буларга. Сонун ушунда мен өзүмдүн өмүрүмдө да азыр көрүп отурпам го. Бәрі жақсы тарапты. Адамның өзіне байланысты. Яғни адамды психологиясы, яғни миында программалары басқарады дегенде, һәр бір инсан өзіне сондай жақсы-жақсы нәрсе түсіндірсе, жақсы нәрселерден шығып кетуге болады. Төк, бұл жерде де пікірлеуіңіз аңыздық деген. Пікірлеу адамға жаңадан не береді? Сондай жақсы ниетпен. Бірақ жаңа айтып отқанымыздай, өліп талып өйтіп ол үйде екі жаққа да қатты сілей беруге болмайды. Себебі Жәнібек аға айтып отырды, оны не беріп тұру керек, қошамет беріп тұру керек, оңында марафатлап тұру керек деген отырды. Демек, алдылары бір айтқан, яғни мен өзім бір жерде соны естіп алдым, көрсетулерді айттық па, айтпадық па, оны білмедім. Адам бір сағат істесе, 17 минут демалу керек деген қанша елдің дәрежеде дұрыс ол нәрсе? Енді анық-анық минуты белгіленбеген, меніңше. Адам өзі шаршаған кезде белгілі ғой. Демалу керек па? Демалу керек. Бірақ мен өзім 6 күн істеп 1 күн демалғанда ұлыма өзің жаңағыдай қошаметтеу дейді ғой. Қошаметтегенді мақұл көремін. Себебі біздің организміміз тірі да бұл. Тірі болғаннан кейін де әрекет істеп отырды. Тірі емес болса, бұл әрекет істемейді. Яғни, мысалы, сезеді да біздің немізді. Мысалы, қолымызға қараймыз. Көп адамға айтамын, қолыңызға жақсылап қараңыз деп, қолына еш нәрсе қарамаған. Мысалы, еш деп уақыт ажыратып қарамаған. Мен айтамын, қол сіз неше жасқа шыққан болсаңыз, сіз үшін 40 жасқа шыққан болсаңыз, 40 жыл дауамында қолдар сізге қызмет қылып келді. Сізді киіндірді, ауқатландырды. Олма сіз үшін әмме нәрсе істеді бұл қолдар. Бірақ бір мәрте қолыңызға рахмет қолы. Сен мен үшін қызмет қылатсаң деп айттың ба десек, айтпыны ойлап көрмеппіз дейді. Мысалы, растан да сіз қолыңызды байлап көрін, не істей аласыз десем, я мейсат істей алмаймын деді. Яғни біз әпуай қолымыз сол көрініп тұрған ненің да қадірін білуіміз керек та. Мысалы, қараң, енді қолымыз міне, әр затты ұрсақ, қолымызға зиян тигізсек, қалай болады? Сонда бұл біз үшін қызмет қылған үшін бұны және біз азаплауымыз керек пе? Боксерлерге тиесілі кепті мұны. Әр зат қаура бермен қолдарыңызды. Әзір сіздер жақ қолға міндет ашылып білдіру керек дегенге әзір осы көріп отқан тамаша көйлеріміздің арасында өшілді мен мұны деп отқалар да бар шығар. Себеп, бұл менің хаттекі менің өзім бірінші мәрте естіп отырмын. Мен өзімді қолыма рахмет деп айтып көрмедім. Көрсетуден кейін айтармын Құдай қаласа. Өзі қолым ауырсын сол кезде айтасың. Сол кезінде қадірлемей жүрген сияқтысың. Қолым ауырмай тұрып өзімнің рахметімді айтып қоямын көрсетуден кейін Құдай қаласа.